Жуық арада елімізде азаматтық қоғам институтын дамытуға ерекше екпін берілмек. Осыған дейін жергілікті атқарушы органдардың құзырында болған мемлекеттік қызметтердің кейбір түрін тұрғындарға енді үкіметтік емес ұйымдар ұсынады. Ол үшін бірлестіктерге жан-жақты қаржылай қолдау көрсетіліп, ең үздіктеріне 4,5 миллион теңге мөлшерінде сыйлықақы бөлінеді. Жаңашылдықтар туралы өңір тұрғындарына Дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің өкілі Әлия Ғалимова жеткізді. Азаматтық секторда қаржы жетіспейді. Жеңілдетілген бағада жалға берілетін кеңселер жоқ. Біліктілігі жоғары кадрлар тапшы. Осы мәселелерге байланысты ел аумағында 9,5 мың үкіметтік емес ұйым жұмыс істемей тұр. Соның 200-і солтүстік Қазақстан облысында тіркелген. Алдағы уақытта олар жабылуы тиіс, немесе ісін қайта жандандыруға міндетті. Гранты. Биыл елімізде тұңғыш рет азаматтық қоғам институтын дамытуға үлес қосқан үкіметтік емес ұйымдарға грант беріледі. Қаражаттың 10% ұйымдар мен жекелеген топтар мамандардың біліктілігін арттыруға, материалдық-техникалық базасын нығайту үшін жұмсай алады. Бүгінде мемлекетке аяғынан нық тұрған мықты бірлестіктер қажет. Олар қоғамның әлжуаз топтары мен өзге де санаттағы азаматтардың мүддесін қорғайды. Келешекте мемлекеттің экономикадағы үлесі кемейді. Бұл дегеніңіз, жергілікті атқарушы органдар ақшамдалып, мемлекеттік органдарда көрсетілетін қызметтің кейбір түрлері үкіметтік емес ұйымдардың құзырына берілмек. Мысалы, мүгедектерге бағытталған әлеуметтік бағдарламаларды ұйымдар жүзеге асыруы мүмкін. Жуық арада азаматтық секторды дамытуға екпін беріледі. Біз белсенді ұйым жетекшілерін таңдап алып, оларды оқытамыз. Бизнесмендермен жұмыс жасау, әлеуметтік жобаларға инвестиция тарту механизмдерін егжей-тегжейлі үйретеміз. Келешекте үкіметтік емес ұйымдардың бәсекеге қабілеттілігі артады. Олар экономикаға үлес қосады. Сонымен қатар ел аумағында ең үздік ұйымдарды анықтап, оларға 4,5 миллион теңге мөлшерінде сыйлықақы береміз. Осы мақсатқа ел қазынасынан 612 миллион теңге бөлінді. Алдағы уақытта Дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің деректер базасындағы барлық үкіметтік емес ұйымдардың жұмысы тексеріледі. Алаяқтары табылса, азаматтық сектордан аластатылып, мемлекеттік әлеуметтік конкурстарға қатыстырылмайды. Қазіргі таңда министрліктерде коммерциялық емес ұйымдардың жұмысы туралы және әлеуметтік мемлекеттік тапсырыс беру үрдісін жеңілдету жөнінде заң нормалары жетілдірілуде. Осы тұста теріскейліктер Дін істері және азаматтық қоғам министрінің өкіліне біраз сауалдар қойды. Соның бірі қоғамдық кеңестерге қатысты болды. В чем различие между компетенцией маслихата и компетенцией общественного совета? Қоғамдық кеңестер мен маслихаттардың міндеттері өте ұқсас. Біз депутаттар кеңеске мүшелік етеміз. Көп жағдайда бір сұрақты 4 рет қарастыруымызға тура келеді. Сонда қоғамдық кеңестің қажеті қанша деген сауал туындайды. Одан да сол функцияны маслихат атқара бермей ме? Азаматтық қорғау комитетінің төрайымы осы сұрақты назарға алды. Осы тұста Әлия Галимова қоғамдық кеңес мүшелеріне ақша төлеу бойынша өтініштер қаржы министрлігінде қарастырылып жатқандығын жеткізді. Берік Қасен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.